Тоқтылар, декабрь айы, ең соңғы айға да келіп жеттік, бұған да шүкір, иә. 2024-тегі ең маңызды жұлдыз ол сіздер болатынсыздар, тоқтылар. Тоқты және Таразы осінде биылғы 9 жылға жаңа программа, күн мен ай тұтылулардың бәрі сіздердің белгілеріңізде болып өтті. Осы 2024-те үлкен бір қайрақтан өттіңіздер, өтіп жатырсыздар әлі. Жауларыңыз мықты, кедергілер өте көп және сіз одан мұқалмайсыздар. Кедергі болған сайын күшейе беретін боласыздар. Әрі жаңа бір пойыздың, иә, ең жаңағы болады ғой, жүргізушісі, пойызды жүргізіп отыратын, міне, сол сіздерсіздер осы декабрь айында және январь айында да. Әрі сіздерге қатысты оқиғалар болады: махаббат, қаржы және денсаулықтарыңызға қатысты. Спортпен айналысқанда абай болыңыздар, себебі сіздердің желеп жебеуші ғаламшарларыңыз Марс кері бұрылыста, ғаламшарларда кері бұрылады. Адамдармен агрессивті сөз арқылы, тіл арқылы бір келіспей қалушылықтар көп болады. Әрі табандылық, жігерлік, қызбалық, кәдімгідей бір қызара бөртіп жүресіздер, шоқтай жанасыздар, әсіресе мына 15 декабрьге дейін. Себебі тура осы айдың басында от белгісінде, сіздердің белгілеріңізде жаңа ай туылды. Сіздерге үлкен энергия, оның үстіне Марс, күш жігер, қайрат ғаламшары да от белгісінде тұр. Сіздердің жұлдыздай жанатын кезеңдеріңіз, ең бір махаббатта танысатын кезеңдеріңіз, некеге отыратын, жоспарлайтын, алдыңызға, иә, көп кәдімгідей бір алыстарға көз тігетін кезеңдеріңіз болады. Әрі Марс ғаламшары кері бұрылған кезеңде иммунитетті де түсіреді. Адамдар көп жиналған орталар, иә, бір ұрыс керістерден алыстау жүріңіздер, себебі сіздерде энергия көп. А оны неге жұмсайсыздар? Адамдарды біріктіруге, адамдармен бір жаңа некеге отыруға немесе бір клиенттермен, немесе саяхаттар, емделу, операциялармен, осыған жұмсаңыздар. Айдың басында, 4 мен 8-інде, айдың соңында, 26-28 аралығында бір стресске түсесіздер, жүгіресіздер және сол жерде сіздер жүресіздер. Енді 12, 13-інде жеке өмірде, махаббатта, коллективте, бір жасөспірім балдарыңызбен қарым қатынастарыңызда абай болыңыздар. Келіспей қалушылықтар, тіпті есіктерді тарс жабу да кезеңдер, осыдан абай болыңыздар. Бір чаттардан шығып кету, бір одақтардан шығып кету кезеңдеріңіз де болады. Ал енді мына 15 декабрь, ай толудан соң айдың соңына дейін бір керемет уақыттарыңыз, әсіресе 20-сы аралығында бір сыйлықтар келеді, е, бір шоттарыңызға қаржылар түседі. Керемет уақыттарыңыз болсын.